Саламатсыздар ма YouTube каналынын көрөрмендери. Бүгүн сиздер менен томат шырынын дайындай тасили менен бөлүшөм. Видеонун соңуна дейин көрүп, лайк басып, комментарий жазып тиркелип отуруңуздар. Биз биринчи кызанагыбызды жакшылап жууп, туура болатын болабыз. Бул жерде кызанактын өтө жакшы пискени болу керек. Ұсыны жақсылап тура боламыз да, ет тартқыштан өткізетін боламыз. Міне осылай ет тартқыштан өткіземіз. Сосын бір жарты сағат қайнатамыз бұны. Бәрін жақсылап өткізіп алғаннан кейін. Міне бәрін өткізіп алдық. Енді осыны жарты сағатқа қайнататын боламыз. Міне уже қайнау басталды. Осы қайнағанда кішкене салқындатамыз. Содан кейін сүзгіштен өткізетін боламыз. Сүзгіштен өткізіп алғаннан кейін отқа қойып 10-15 минутқа қайнататын боламыз. Тұзын, шекерін салып жақсылап 10-15 минутқа қайнатып аламыз. Осылай. Оға дейіріміз банкілерімізді қақпақтарымызды стерилизовать етіп дайындай береміз. Қайнап тұрған жерден құйып жабатын боламыз. Міне біздің томат шырынымыз дайын болды. Банкілерге осылай бөлшектеп құйып, осылай шырынды дайындаймыз. Сіздермен бірге болған Лейла, видео ұнаса лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып отырыңыздар.